Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. Assalamu aleykum. Kurmette körermender, ardaqtı ağayın. Allah Ta'ala 30 gün orazada ustağan orazalarımızda, duğa tileklerimizde, barşa izgi amaldarımızda savapqa jazıp kabul etsin. Jäne osı 30 gün orazadan keyingi en kuanıştı kün oraza ayt merekesi barşamızga, barşa otbasıga kuttu berekeli bolsun. Allah Ta'ala Kur'an-ı Kerim'de aytat: "Estaizu billah, kul bi fadlillahi ve bi rahmetihi fe bi zalika felyefrahu." Sen olarga ayt deyt. Allah'ın kengşiligimen, Allah'ın rahımımen olar kuansın deyt. Şın mäninde bul Allah Ta'ala'nın kengşiligi. 30 gün orazanı aman esen ustadık. 30 gün orazada biz duğa tileklerimizde jasadık. 30 gün orazanı toluğumen ustauğa Allah Ta'ala bizge küş, kuvat berdi. Bul Allah Ta'ala'nın bizge kengşiligi jäne rahımı. Allah Ta'ala mine osını buyurup otur. Sender Allah'ın kengşiligin, rahımın uluqtap kuanıñdar deyt. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytat: "Lissaimi farhatan, farhatun inda fitrihi ve farhatun inda liqai rabbihi." deyt. Yani oraza ustauşının iki kuanışı var deyt. Birincisi osı ağızın aşkanda, yani kündelikte keşke ağız aşkanda, sonmen qatar 30 gün orazanı toluğmen ustap, ağızın aşıp oraza aytta merekelegen kezde kuanat deyt. Sonduktan bugün oraza ayt ol kuanış merekesi. Osı kuanış merekesi kuttu bolsun. Sosun ikinci kuanışı ol Allah'ın Rabbisinin kuzuruna barganda orazasının savabın körgende kuanadı deyt. Allah Ta'ala ol kuanıştı da barşamızga nasip etsin. Bul oraza ayt merekesi şükürdün merekesi. Yani Allah Ta'ala Kur'an-ı Kerim'de aytadı oy, sender eger şükürlük etsendir, onda men arttırıp beremin deyit. Tağı bir ayatta aytat, sender şükürlük etindir Allah'a, eger Allah'a kulşuluk etemin desendir deyit. Demek, biz şükürlük etumen Allah Ta'ala'a kulşuluk etemiz. Sonmen qatar şükürlük etumen biz koldağı var altında odan sayın arttıramız. Yani şükürlük ol her bir Allah Ta'ala'nın bergen jaksılığın, her bir Allah Ta'ala'nın bergen bağın bağalau. Kaşan biz bağımızdı bağalaymız. Nau yeldin bağın, jäne otbasımızdın bağın, otanının bağın, Allah Ta'ala bergen osunday keng baytaq jerdin bağın bağalaymız. Sonu kasterlep, kadirleymiz. Sol kezde Allah Ta'ala barşasında bizge arttırıp beredi. Mine osunday 30 gün orazan aman esen ustadık, jäne 30 gün boyuna duğa tileklerimizi jasadık. Osı күні Құдайға шүкір қуанып жатырмыз деп Аллаға шүкірлік ететін сондай мереке. Сондықтан Алла Тағала бізді әрбір ісімізде, әрбір мезетімізде өзіне деген шүкірден айырмасын. Ораза айт бұл ынтымақ пен бірліктің берекесі. Яғни баршамыз осы күні бір-бірімізді құттықтап, айт намазына жиналып және ынтымақ бірлігімізді арттырып, біраздан бері көрмей қалған кісілер өзара бір-бірін көріп, осылай бір-бірімізге ізгілікті, жақсылықты, бақытты, бақты тілейтін мерекеміз. Яғни қашан ынтымақ болған жерде барша ізгіліктің барлығы болады. Яғни бірлік болған жерде тірлік болады. Ауыз бірлік болған жерде іс оңады. Сондықтан бұл айт, бұл мереке осылай біздің елдің, қоғамның, үмметтің өзара ауыз бірлік ынтымағын арттыратын мереке. Алла Тағала Құран-ы Кәрімде айтады: "Уатасиму бихаблиллахи жамиан ва ла тафаррақу." дейді. Яғни сендер Алла Тағаланың жібіне барлығың бірге жабысыңдар, ешқашан бөлінбеңдер дейді. Алла Тағала бөлінуден сақтасын. Бөлінгенді әрине бөрі жейді. Сондықтан бұл мерекеде біз өзара осындай ынтымағымызды, бауырлығымызды, бірлігімізді арттыруға баршамыз атсалысуға тиіспіз. Сонымен қатар бұл мереке туыстық қарым-қатынастардың одан сайын дамитын мерекесі. Бұл мерекеде біз туыстарымызға және жақындарымызға хабарласып, оларға айттап барып, оларды құттықтап, осы
Айтта, осы мерекеде бір-бірімізге айттық, сыйлықтарды жасап, өзара қарым-қатынастарымызды, өзара жанашырлығымызды сондай арттыратын мерекеміз. Туыстық қарым-қатынас бұл біздің дініміздегі ұлы қарым-қатынастардың бірі. Алла Тағала туыстық қарым-қатынасты әрдайым сақтауды Ниса сүресінде бізге қадап, шегелеп тапсырған. Сондықтан бұл мерекені біз осындай туыстық қарым-қатынастарды одан сайын нығайтуға, туыстық қарым-қатынастарымызды дамытуға әбден пайдаланып қалуымыз қажет деп біз ойлаймыз. Сонымен қатар Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады пітір садақасы жөнінде. Сендер сол айтқа дейін, яғни айтқа дейін пітір садақаларыңды беріңдер дейді. Себебі ол айт күні кедейлер, мұқтаждар осы айттың мерекенің қуанышын сезінсін дейді. Яғни бұл мереке мынау кішкене мұқтажбен жағдайы дұрыс өз-өзіне ахуалы жетіп отырған адамның екеуінің, яғни бай мен кедейдің арасындағы қарым-қатынастың дұрысталатын, екеуінің арасындағы сүйіспеншіліктің, сонымен қатар сыйластықтың, құрметтің одан сайын артатын мерекесі. Себебі неге? Себебі жағдайы бар кісілер мұқтаждарға көмектесіп, оларға осындай қамқор болатын сондай мереке. Сондықтан бұл мерекеде біз барынша осылай қоғамдық қарым-қатынастарды, туыстық қарым-қатынастарды және барша ізгілік, игілікті барынша арттыруға атсалысатын біздің мерекеміз. Бұл біздің тек қана діни емес, ұлттық дәстүрлі мерекемізге айналған мереке. Сондықтан ораза айт құтты болсын. Осы айттың мақсат мүддесінен шыға беруді барша мұсылманға, әрбір мұсылман отбасына Алла Тағала нәсіп етсін. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Алла Тағала осындай кең байтақ жерімізді, кең байтақ елімізді сыртын жаудан, ішін даудан сақтасын. Келесі айтта аман есен төрт көзіміз түгел, ел аман, жұрт тыныш кездесе берейік.